Жалын сәлем баршаға, назарларыңызда қаржы туралы ең үздік Тенге Майна Next бағдарламасы. Сіздермен бірге әдеттегідей мен Тахир Султан. Мәселен, тауар сатып алдыңыз, бірақ ол сіздің қалағаныңыздай болмады. Не істей аласыз? Әрине, тұтынушылардың құқығын қорғау ұйымдарына шағымданасыз. Егер мәселе қаржылық қызметке қатысты болса ше, осындайда дауға араласатын аралық сот бар ма? Сақтандыру бойынша тиісті төлемді ала алмадыңыз. Немесе, сақтандыру компаниясы ақшаңызды төлеуден мүлдем бас тартты делік. Мұндайда ұлттық банктен бөлек сақтандыру омбудсманы сізге көмекке келеді. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы – сақтандыру омбудсманы. Сонымен процеске қосылды. Қаржылық табысқа қаржы білімі арқылы ұмтылайық. Тенге Майна Next бұл жастар квесті. Жүргізуші тапсырмасы бойынша екі команда сайысқа түседі. Әрқайсында өз көлігі мен өз бағыты бар. Тапсырма дұрыс шешім қабылдап, ойын сейфінің қаржы кодын алу. Жеңіске сейфті бірінші болып ашып, онда жатқан сыйды алған топ жетеді. Ойынға қатысушылардың дайын екенін көріп отырмыз. Тенге мандарға жалын сәлем. Сәлем! Ақша Стар тобы. Біз команда Ақша Стар, Ақша Стар, Money Star, стимулымен жарысқан. Және де Smart Money тобы. Жиналған дектарын бір, жүректе ол жалым бар. Smart Money алға. Ендеше назар аударыңыздар командаларға берілетін тапсырма. Сақтандыру омбудсманы. Тақырыбын креативті және қарапайым түрде түсіндіру. Миссияны орындау мүмкін бе, әлде жоқ па, оны біраз уақыт өткеннен кейін білетін боламыз. Командалар көліктеріне отырды. Оларды белгіленген жерде бірінші көмек күтіп тұр. Құрметті командалар, жол жөнекей сіздер ойынның бірінші кезеңінің сұрағына жауап берулеріңіз керек. Сақтандыру омбудсманы деген кім? Және оның сақтандыру қызметін тұтынушыларға қандай пайдасы бар? Квесті өткізу орны туралы электронды девайсқа жіберемін. Сақтандырушының мен сақтандыратын компанияның арасында болған адам, мысалы, сақтандыру компания мен сақтандырушының арасында бір келмеген нәрселер болғанда, сол кісі көмектесетін. Омбудсмандар негізі осы жауапкершілікті өздеріне алады, яғни омбудсман ретінде өздері сақтандыру өкілеттілігін іске асырады. Бізге жаңа хабарлама келді. 16-шы үй. Мен интернеттен көрдім, қазір ғана бізде Қазақстанда бір ғана омбудсман бар екен. Ол бізде Қайырбеков 16-шы үйде тұрады екен. Жүргізуші бізге Қайырбеков 16. Хабарлама келді. 16-шы үй дейді. Мен білемін ол қайда. Қандай? Қайырбеков 16-шы үй. Ендеше сол жаққа жол тартайық. Жүргізуші Қайырбеков 16-ға. Егер сіз жол апатына түсіп қалсаңыз, ал сақтандыру компаниясы төленуі тиіс төлем ақыны көлемінен төмендетіп жіберсе, тікелей сақтандыру омбудсманының көмегіне жүгініңіз. Бірақ сот шешімі шығып қойған шағымды қарастырмайтынын және көлік сақтандыруының қатысы жоқ мәселелермен айналыспайтынын ескерген жөн. Егер ұлттық банктің қызметіне қатысты немесе қаржылық қызмет тұтынушылардың құқықтарына байланысты сұрақтарыңыз болса, НБК онлайн мобильді қосымшасы арқылы қоя аласыздар. НБК онлайн қосымшасын iOS және Android құрылғыларында пайдалануға мүмкіндік бар. Квестің бірінші кезеңі осы тапсырма аясында командалар омбудсманмен жеке кездеседі. Оның қызметі қорғау әдістері мен қарайтын мәселелерін білу қажет. Командалар қатардағы қазақстандыққа сақтандыру омбудсманының қызметі туралы дұрыс баяндаған жағдайда сейф кодының алғашқы санына ие болады. Құрметті қатысушылар, бар зияткерлік мүмкіндіктеріңізді пайдаланып, сақтандыру омбудсманынан қажетті ақпараттарды алып және межеленген орынға жасырылған конструкторды қолдана отырып, сақтандыру омбудсманы институтының қызметі жайында және оның қалай көмектесетіні туралы қатардағы азаматқа түсіндіріңіздер. Егер сұхбаттасқан адамдарыңыз менің сұрақтарыма дұрыс жауап берсе, сейф кодының келесі санына ие боласыздар. Сыбыр сөзді электронды девайсқа жіберемін. Іске сәт. Сақтандыру омбудсманының қызметі, сақтандыру омбудсманының пайдасы, сақтандыру омбудсманына жүгіну. Болды, онда бәрі түсінікті. Енді осы сұрақтарды барып омбудсманға қойып, жауабын алып, келіп цифрын алайық. Кет. Добрый день. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Мен Копов Андрей, сақтандыру омбудсманының. Қош келдіңіздер.
Мемлекеттік тілде жүргізілетін болғандықтан толық ақпаратты мен бере аламын. Мен сақтандыру омбудсманы кеңсесінің хатшысымын. Есімім Сымбат. Қуаныштымыз. Смартмани командасы Тенгемайнинг экспорттарымыздан. Қазақстандағы сақтандыру омбудсманының қызметі қандай? Сұрағыңыз үшін рахмет. Қазақстандағы сақтандыру омбудсманының қызметі жайында айтатын болсақ, ол ең басы сақтандыру ұйымдардың арасындағы өзара қарым-қатынастарын, сонымен қатар олардың сақтанушыларының, яғни пайдаланушыларының арасындағы көлік құралдары иелерінің азаматтық құқықтық жауапкершілігін міндетті сақтандыру шарттары бойынша туындайтын мәселелерді, дауларды реттеу болып табылады. Сақтандыру омбудсманы кімге және қалай көмектеседі? Ең басында сақтандыру ұйымдарының арасындағы өзара қарым-қатынастарын, яғни міндетті сақтандыру шарттарына байланысты даулар туындаған жағдайда сотқа дейін басында сақтандыру ұйымдары өздерінің арасында қарым-қатынастарын реттеді. Одан кейін 2009 жылы заң тағы да басқа да баптармен толықтырылды. Осы заң аясында, яғни жәбірленушілер, пайдаланушылар, сақтандырушылар сақтандыру ұйымдарымен, яғни компаниясымен дау жағдай пайда болған кезде, яғни қарапайым тілмен айтқан кезде сақтандыру компанияларының клиенттері осындай жағдайлары пайда болған кезде сотқа дейін өз мәселелерін шешу үшін сақтандыру омбудсманына жүгіне алады. Сұрағым бар еді, қандай функцияларын жасайды жаңа сақтандыру омбудсманы? Қазақстан Республикасының сақтандыру омбудсманы, яғни функциялар дегеніңіз қызметі, иә? Ең басты қызметі ол сақтандыру ұйымдарының арасындағы өзара қарым-қатынастарын бағана жоғарыда атап өткен заңның аясында, сонымен қатар олардың пайдаланушыларының, яғни сақтандырушылардың арасындағы міндетті және ерікті сақтандыру шарттарына байланысты туындаған даулы жағдайларды реттеу. Яғни сақтандыру омбудсманы ол тек қана міндетті сақтандыру түрлеріне қатысты пайда болған жағдайларды ғана емес, сонымен қатар қазіргі таңда өріс алып келе жатқан, яғни ерікті сақтандыру түрлеріне байланысты даулы жағдайларды да қарастырады. Рахмет. Сұрақтарымыз біздің осымен бітті. Рахмет сізге жауаптарыңызға. Көмектескен. Қуаныштым. Рахмет. Рахмет сіздерге. Сабаңыздар. Екеуін адам іздеп кересіңдер ме? Адам іздеп. Сәлеметсіз бе? Біз Тенгемайнинг бағдарламасынан ақшасыздар командасы. Сізге бір тақырып жайлы презентация жасаймыз деп едік. Менің есімім Моника, Тенгемайнинг бағдарламасы Смартмани командасымен. Сәлеметсіз бе? Бұл ақшасыздар командасы. Алло, қайырлы күн. Менің есімім Тахир Султан. Ассаламу алейкум. Саламатсыз. Бәрекелді. Ойыншылар презентация жасады ма сізге? Жасады, иә. Иә, жақсы түсіндірді. Ендеше менің сауалдарыма жауап беруге дайын болсаңыз, бастаймыз. Мұқият болыңыз. Алғашқы сұрақ. Жол апаты орын алған жағдайда азаматтық құқықтық жауапкершілік полисі бойынша өтемақыға қатысты дау туындаса кімге шағымдануға болады? Сақтандыру омбудсманға хабарласамын. Шағымданамын. Омбудсманға хабарласамын. Келесі сұрақ. Сақтандыру омбудсманы не үшін қажет? Ол сотқа жеткізбей, азаматтық құқықтан бостандыққа дейінгі жеткізбей қорғайды. Рахмет. Сіз менің сұрақтарыма толықтай жауап бере алмадыңыз. Топқа сан берілмейді. Сіздердің сайттарыңызға кіріп, содан контактты нөмірлеріңізді звондап. Рахмет, сіз менің сұрақтарыма толықтай жауап бере алмадыңыз, топқа сан берілмейді. Толық сұрағын жауап бере алмадыңыз. Факт. Көлік иелерінің жауапкершілігін міндетті сақтандыру Қазақстандағы ең танымал сақтандыру түрі. Біздің елде 1997 жылдан бері бар. Сақтандыру омбудсманы 10 жылдан кейін пайда болды. Оның басты міндеті сақтандырушы мен сақтанушы арасындағы тегерімді қамтамасыз ету. Былайша айтқанда, бізге қарапайым адамдарға сақтандырушылар мен арада туындайтын кикілжіңді өз құқығымызды қорғауға көмектеседі. Ең бастысы сақтандыру омбудсманының қызметі тегін. Біздің бағдарлама қаржыны жақсы түсініп, дұрыс таңдау жасауды және сескенбеуді үйретеді. Назарларыңызда Тенгемания
Next. Қалған сандарды алу үшін екінші кезеңде командалар бейне презентацияларында сақтандырушының шағым жазу тәртібі мен сақтандыру омбудсманының шешім қабылдау тәртібі туралы баяндап берулер тиіс. Естеріңізге сала кетейік, қатысушылардың басты міндеті сақтандыру омбудсманы тақырыбын креативті және қарапайым түрде түсіндіру болатын. Бұл тапсырманы бірінші кезеңін саяскерлер шамаша арқынша орындап шықты. Енді ерекше шешім қабылдаудың сәті келді. Құрметті ойыншылар, мұқият болыңыздар. Соңғы тапсырма. Сақтандыру омбудсманына шағымдану тәртібі мен сақтандыру омбудсманының шешім қабылдау тәртібін айтып беріңіздер. Мен үш сыбыр сөз жіберемін, оның тек екеуі ғана дұрыс. Іске сәт. Тезистер келді. Бірінші тезис сайттың несі атауы жазылған. Екінші сақтандыру жағдайларын реттеу әрекеттері. Үшінші сотовый номер жазылыпты. 7-708-151-55. Мен бойынша қарандыр, ол сайт әрекеті болу мүмкін. Өткені омбудсманның сайтына кіріп, біз хабарламаларды алып, шешімге келу керек. Және мен ойлаймын, ол номер. Сонымен қазір өзіміз видео презентация жасаймыз. Болады, бәрі сүйікті. Видеоны кім түсіреді? Видеоны Асел түсіреді. Асел. Сен бізде видеоға түсіресің, мен сүйлет салам, екеуін айт бересіңдер. Видеоға қарап жүреме? Ұскайсың. Сақтандыру жағдайы туындаған жағдайдағы іс-әрекеттер. Біріншіден, автокөлік апаты туралы телефон арқылы авариялық комиссарға хабарласу керек. Одан кейін авариялық комиссар келіп апаттың болғандығы жайлы тіркейді, журналды толтырады. Апат болған мерзімнен бастап 72 сағат ішінде сақтандыру компаниясына жазбаша өтініш жазу, барлық құжаттарды жинап, мүліктік зиянды бағалап өту. Оны қорытындысын сақтандыру компаниясына беріп шешімін күту. Егер компанияның шешімі қанағаттандырмаса, сақтандыру омбудсманға жазбаша онлайн немесе кеңеске жазу. Сен сүресің, біз салайық. Нет, сурет салам. Екі машина келе жатыр, екі машина соқтығысы. Соқтығысқан жағдайда бізде сақтандыру компаниясы олардың ақшасын төлемеді. Егер төлемеген жағдайда біз омбудсманға жүгінсек болады, яғни сотқа дейін жүгінбей. Омбудсман бізде осының ақшасын түгел қайтарып бере алады. Хабарлама келді бізге. 15. 15. Yes! Құрметті қатысушылар, Тингемания Next Quest-ті өз мәресіне жетті. Сіздердің қолдарыңызда қажеттің бәрі бар. Сейфке барып, код санын теріп көріңіздер. Сейфті бірінші болып ашқан топ, мынандай алтын теңгеге ие болады. Асығыңыздар. Екінші кезеңде де қос топ сейфтің қалған сандарын ала алды. Дегенмен ақшастар жеңіске жетті. Давай, 80-26, 15. Жарай, ал. Өкінішке қарай, жарай дейміз. Бұл аңгесіні жегіл. Сонымен Ақшастар командасы жеңіске жетіп, алтын теңгеге ие болды. Үш алтын теңге жинаған топ, оның орнына бір алтын құймасын алады. Тингемания Next ойының маусымында осындай көп алтын құймаға қол жеткізген команда Тингеман чемпион атанып, кубыққа ие болады. Сондай-ақ Қазақстан ұлттық банкінің жеңімпаздарға арнайы дайындаған сыйлығы бар. Жүрегіңізден ерекше орын алған топқа онлайн түрде дауыс беріңіз. Маусым соңында сіздердің дауыстарыңыз есептелетін болады. Қорытындысын жіберіп алмаңыздар. Бүгін біз сақтандыру омбудсманының азаматтық құқықтық жауапкершілік полисі бойынша туындаған дауды шешуге көмектесетін жеке тұлға екенін білдік. Шағым бір айлық күнтізбелік мерзімде қаралады. Омбудсманның қызметі тегін. Омбудсман сот шешім қабылдағанға дейін ғана араша бола алады. Бұл Тингемания Next ең сауатты қаржылық бағдарламасы. Ойын барысымен экранда көрсетілген әлеуметтік желі сілтемесіне кіріп, таныса аласыздар. Тағы бір мәлімет. Қазақстанда жоғары таза сынамалы отандық алтын құймаларға инвестиция салу мүмкін болды. Нақтырақ, елдің коммерциялық банктерінен білуге болады. Естеріңізде болсын, қаржы туралы білім мен сауатты салым болашаққа нық сенімді болуға көмектеседі. Көріскенше, бай болайық!